Басының көлемі күннен күнге өсіп келе жатқан 6 айлық сәбиге жедел түрде көмек керек. Кентау қаласы маңындағы Хантағы ауылының тұрғыны Мәнші Керімбетова сәбиіне дәрігерлердің дұрыс диагноз қоймау кесірінен басына қан құйылып, қазір сарысу толып келе жатыр дейді. Бұтам алтыным, бұтам. Жасана бауыр етінен жаратылған 4-ші перзентін өлімге қимайды. Мәншік ми қарыншаларына қан құйылу салдарынан басы күннен күнге ұлғайып келе жатқан баланың дертіне медицина қауқарсыздық танытқаннан алайды. Қос жанары көз жасына толған ана 4 келі туылған нәрестеге бастапқы уақытта дұрыс диагноз қойылғанда мұндай күйге түспес едік дейді. Маған үмітіңді үз, адам болмайды, тек қана кукла күйінше ұстайсың дейді. Кукла болса да бұл менің перзентім ғой, ішімнен шыққан. Мен қандай болса да, кукла болса да, бағам мен өзім ішімнен шықты ғой, бұл қандай болса да. Ал дәрігерлер болса балаға 12-ші күннен бастап бақылау жасалған. Жансақтау бөлімінде 4 ай жатса да облыстан келген білікті мамандар тиісті деңгейде қарау жүргізгенін алға тартады. Ішегі түйіліп, үлкен дәреті жүрмегендіктен маржанға 2 айында ота жасалады. Мидың қабынуы баланың дұрыс дамуына кедергі келтіргенге ұқсайды. Қате диагноз қойылған жоқ. Себебі ол күдік болды сол диагнозға. Бірақ кейіннен пайда болған, туа пайда болған ақау бар екені анықталып, сәйкес ота жасалды. Негізгі еміне, негізгі белгілеріне қарай ем жасалады. Нақты емге ешқандай отаға бала жарамайды. Сондықтан да тек қана симптомдық ем жасаймыз. Әлде болса үмітімді үзбеймін. Маржаным әлақ айық кетеді деген ана жүрегін түсінуге болады. Жұмыссыз күйісі отырған атана шырылдап өмір есігін ашқан сәби тағдырымен күресті, ақтық дем біткенше тоқтатпаймыз деп отыр. Жарық дүние есігін ашпай жатып пышаққа түсіп, сарысу жиналып өсіп келе жатқан басын емдету үшін қомақты қаражат керек. Ендігі жерде 4-ші перзентін аман алып қалу үшін анасы отандастарынан көмек күтеді. Ерлан Қуандық, Ержан Сейдазиев, Информбюро, оңтүстік Қазақстан облысынан.